Өңірдегі қалыптасқан ыстық ауа райына байланысты Түркістан облысының аумағында 21 орман дала өрті орын алған. Осыған орай аудандарда жоғары өрт қауіптілігі сақталуда. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті орман дала өртінің жиілеп кетуіне байланысты Түлкібас ауданына тілсіз жауға қарсы күреш және қауіпсіздік шараларын жүргізді. Мамандардың айтуынша, табиғи өрттердің туындауының негізгі себептері халықтың отты абайсыз пайдалануы, сөндірілмеген темекі, күн сәулесінің сынуы және құрғақ ескі шөпті жағу мен найзағайдың ойнауынан болады екен. Осы сияқты келеңсіз жағдайларды болдырмау мақсатында төтеншеліктер тиісті жұмыстар атқаруда. Жыл басынан бері облыс аумағында орман дала өрті бойынша 21 оқиға тіркелген. Өрттен келген материалдық шығын 10 миллион 710 мың теңгені құрайды. Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаменті және Түркістан облысының ауыл шаруашылық басқармасының бірлескен жоспарына сәйкес егін алқаптарында өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша арнайы жоспар бекітілген. Жоспарға сәйкес арнайы рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылады егін алқаптарында. Биыл 2020 жылғы жыл басынан егін алқаптарында өрт оқиғасы орын алып, өрттен келген материалдық шығын 150 мың теңгені құрады. Ал орман дала өрттеріне келетін болсақ, жаңа облыс төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөнінде комиссия отырысында қаралып, тиісті мекемелерге тапсырмалар берілді. Қазіргі таңда Түлкібас ауданы аумағында егін алқаптарында өрт оқиғасы тіркелмеген, ал орман шаруашылығында бір өрт оқиғасы орын алған. Өртті жоюға төтенше жағдай бөлімінің 45 қызметкері мен 3 өрт сөндіру техникасы жұмылдырылды. Төтенше мамандар азаматтарды дала және орман алқаптарында болған кезде қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырды. Аудандық өрт сөндіру бөліміне аудан аумағындағы орман дала тоғай өрттерінің алдын алуға және жоюға аудан әкімдігі тарапынан 500 литр АИ-92 бензині және 500 литр дизель отыны бөлінген. Қазіргі таңда Түлкібас ауданы аумағында егін алқаптарында өрт болған жоқ. Мынау орман тоғай өрттеріне келетін болсақ, аудан аумағында бір ірі өрт орман өрті орын алды. Өрт үлкен көлемге ұласпай дер кезінде сөндірілді. Өрттердің алды бойынша рейдтер ұйымдастырылды. 15 шаруа қожалығына жаңдай үгіт насихат жұмыстарын жүргізілді. Осы егін алқаптарындағы өрт қауіпсіздігі бойынша. Салтанат Рүстембек, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.